Біздің елде шенеуніктерге қызмет үшін сыйлық алуына тыйым салынады. Сосын жұмысқа тума-туыс, жақын жұрағатын тартуға шектеу қойылады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі жаңа заң жобасына арнайы нормалар енгізілді. Қолданыстағы тәртіп бойынша мемлекеттік қызметкерлерге құны 10 айлық есептік көрсеткіштен, яғни 26.510 теңгеден аспайтын сыйлық тарту етуге рұқсат етілген. Енді мұндай тартуға дәмелену бұлай тұрсын, мемлекеттік қызметкер боламын дегендер жұмысқа орналаспай тұрып, сол мекемеде жақыны бар ма жоқ па содан хабар беру керек. Құжат авторлары бұл мемлекеттік қызметтің сапасын арттырады деп отыр. Назарларыңызға халықтық экономика бағдарламасының кезекті санын ұсынамыз. Эфирде Бауыржан Бақытбекұлы. Мемлекеттік қызмет сапасы жақсарса, оның игілігін халық көреді. Сарапшылар, бюрократия азайса, қазына қаражатты біраз үнемделер өттеседі. Жалпы, біздің билік бас артық шығындарды азайтуға мықтап кірісті. Президент пәрмен берген еді. Ізінше есеп берген бірінші вице-премьер әрі қаржы министрі Әлихан Смайылов биыл ірі форумдарды өткізуге жұмсалатын шығындар біраз қысқарады деді. Айталық осы жылы Қазақстан дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы министрлер форумын өткізеді. Бұл халықаралық шара, оған жиын саны 200-дей мемлекеттің өкілі келеді деген жоспар бар. Сондықтан сол жиынның аясында келесі бір саммитті, нақтыласақ, Астана экономикалық форумын қатар өткізіп жүру көзделіп отыр. Бұл да қазына қаражатын үнемдеудің қамы. Бірыңғай жинақтау қорында да оңтайландыру жұмысы қарқынды, соңғы 3 жылдың орайында штаттық саны 25%-ке қысқарған. Өткен жылдың өзінде қызметкерлері 1981-ден 1740-қа дейін азайды. Сөйтіп жұмысшылардың жалақысына жұмсалатын шығын 2016 жылмен салыстырғанда 13.2%-ке кеміген. Бұл мәліметтерді Capital KZ жариялады. Бір кездері ипотекалық несиені доллармен рәсімдеп, курс өскен сайын шығыны арта түскен ел азаматтарына да қолдау бар. Олардың берешегі қайта қаржыландырылып, теңгеге ауыстырылуда. Бүгінге дейін 9000 азамат банктерге өтініш өткізген, біраздың мәселесі бойынша оң шешім шығып үлгерді. Арнайы бағдарламаның алғашқы кезеңінде 2004-2009 жылдар аралығында рәсімделген ипотекалық қарыздар қайтадан қаржыландырылатын болады. Осы мақсатта Ұлттық банк 130 миллиард теңге бөлді. Сөйтіп 28.000 борышкердің берешегі азайды. Нақтыласақ, олардың жалпы сомасы 57 миллиард теңге болатын комиссия, сыйақы және айыппұлдар кешірілді. Бағдарламаның екінші кезеңі 2018 жылдың 27 наурызына дейін берілген қарыздарға қатысты. Бұл кезеңде шетел валютасымен рәсімделген ипотекалық несиелер 2015 жылдың 18 тамызындағы курс бойынша қайта есептеледі. Ол кезде 1 доллар 188 теңге 35 тиын болатын. Барлығы 9000 өтініш түсті, солардың негізінде азаматтардың 136 миллиард теңге берешегі азаяды. Жеке кәсіпкерлер де бас артық шығынан арылады. Олар 3 жылға салықтан босатылады. Бірақ бұл жаңашылдық патент негізінде жұмыс істейтін, яғни арнайы салық режимін пайдаланатын кәсіпкерлерге қатысты. Биыл патент пайдалануға болатын қызмет түрлері едәуір қысқарған болатын. Сонымен, патент арқылы кәсібінде дөңгелетіп отырған азаматтар биылдан бастап қаржылық есептерін жаңа талаптар бойынша жүзеге асыруы тиіс. Патент негізінде жұмыс атқаратын салық төлеушілер негізінен осы жыл 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап бақылау кассалық аппаратын енгізу керек ең басты талабы. Және де осы патентпен айналысатын салық төлеушілердің негізгі шарттары болып, ол ең бірінші патент негізінде қызмет атқаратындардың жұмысшы күшін ұстау құқығы жоқ. Сол себепті салық төлеушілерге міндетті түрде тізімде көрсетілген қызмет бойынша ғана патент режимін таңдауға рұқсат беріледі. Арнайы тізімге енген қызмет түрлері саналуан. Такси қызметін ұсынатындар, жөндеу жұмыстарымен айналысатындар, жүк тасып, жылжымайтын мүлігін жалға беретіндер, тіпті диск сатып, маникюр жасайтындарға дейін жаңағы жеңілдікті пайдаланады. Жұмыс құқығын ұстамайтын кәсіпкерлер ғана патент негізінде жұмыс атқарылады. Салық кодексінің 685-ші бабы бірінші тармағына сәйкес патентпен жұмыс атқарылатын қызметтердің тізімі жарияланған.
Ол қызметтерде негізі 62 қызмет түрімен айналысатын салық төлеушілер атқарыла алады жұмысты. Оның бастысы жаңағы мүлкін жалға беретін салық төлеушілер, патентпен айналысады, ветеринарлық қызмет атқаратын жаңағы мал дәрігерлері, солар қызметтерін атқара алады. Шаштараздар, сондай-сондай тағы да басқа 62 түрі патент негізінде жұмыс атқара алады. Үйім медициналық қызмет, медициналық көмек нысанда қызмет атқаратын салада, ғылыми салада, білім беру саласында, оның ішінде бастауыш, негізгі орта білім беру, жалпы орта білім беру, техникалық, кәсіптік орта білімнен кейінгі, жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру, және де ғылым саласында, спорт саласында, бірақ коммерциялық сипаттағы ойын-сауық мақсатында қызмет атқармайтын спорт ұйымдары, мәдениет саласында бірақ кәсіпкерлік қызметпен айналыспайтын, сондай-ақ балаларды, қарттар мен мүгедектерді әлеуметтік қорғау және әлеуметтік қамсыздандыру саласында және де кітапхана қызметін көрсету қызмет саласында қызмет атқаратын ұйымдар корпоратив табыс салығынан 100%-ға босатылады. Сонымен биылдан бастап арнайы салық режимін пайдаланатын әрі микро және шағын кәсіпкерлікпен айналысатын тұлғалар табыс салығынан босатылады. Бақандай 3 жылға. Қазақстан Республикасының салық заңнамасына сәйкес әлеуметтік саладағы қызмет атқаратын ұйымдар бюджетке төленетін корпоратив табыс салығын 100%-ға азайтады. Салық төлеушілерді әлеуметтік салада қызмет атқаратын ұйым ретінде қарастыруға өлшемдер Қазақстан Республикасының салық кодексінің 290 бабында көрсетілген. Оны екі критерий бойынша қарастырамыз. Бірінші критерий әлеуметтік салада қызмет критерий бойынша. Екіншісі мүгедектігі бар жұмыскерлердің болуы бойынша. Мұнда ұйымның салық кезеңінде мүгедектердің орташа саны жұмыскерлердің жалпы санының кемінде 51%-ын құраса, онда мұндай ұйымдар корпоратив табыс салығынан 100%-ға босатылады. Алдын ала есеп бойынша мұндай жеңілдік 1 миллион 200 мың салық төлеушіге беріледі. Сөйтіп, алдағы 3 жылда олар 380 миллиард теңгесін үнемдейді. Қаражат дегеннен шығады, қазақстандықтар бір жылда банкоматтардан 14 триллион теңге қолма-қол ақша алыпты. Банктердің көбісі қазір кэш-ин функциясы бар банкоматтарды қолдана бастады. Бір жылда олардың үлесі 28-ден 40%-ке дейін артқан. Ал төлем карталарын қолданушылар осы аралықта 57%-ке көбейді. Қазір тұрақты түрде қолданылатын карталар саны 32 миллион шамасында. Бұл айтылғандар 2019 жылдың соңындағы мәліметтер. Биылғы 1-ші 90-да Қытай бастаған қуатты елдердің экономикалық шығыны 280 миллиард доллардан асады. Мұны британиялық экономистер есептепті. Оның себебі коронавирус індеті дейді олар. Сарапшылардың болжамына сүйенсек, 2020 жылдың алғашқы 3 айында әлемнің ішкі жалпы өнімде мүлдем өсім болмайды. Мұндай жағдай 2009 жылдан бері тіркелмепті. Қытайдан қауіпті індет тараған соң транспорттық, туристік салаларда көптеген шектеулер енгізілгені белгілі. Солардың салдарын жаңағы британиялық мамандар 2008 жылғы қаржылық дағдарыс әкелген шығыммен теңестірген. Англияның Capital Economics консалтингтік компаниясы ұсынған бұл болжамдар түбірімен өзгеруі мүмкін. Коронавирустың таралуы қашан тоқтайды, бар мәселе сонымен байланысты. Компания сарапшысы Саймон Макадам індет тез арада ауыздықталса, келесі 90-дарда оң көрсеткіштер болуы мүмкін деп есептейді. Сондықтан ақ халаттылардың жұмысына сәттілік тілеп, әліптің артын бағудан басқа амал жоқ дейді ол. Эфирде халықтық экономика бағдарламасы болды. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.